Ертіс өңірінің өзен көлдерінде балықтарды құтқару шаралары басталды. Табиғатты қорғау мекемелері қалың мұз басқан шағын су тоғандарында ұңғымалар қазуда. Мақсат балықтарға қосымша ауа жеткізу. Өйтпесе су маржандары тұншығып қалуы мүмкін. Экологиялық акция туралы әріптесім Ақмарал Есімханова баяндайды. Бұл Ертіс өзенінің Усолка атты саласының аумағындағы Хамутинка тоғаны. Қазіргі уақытта негізгі арнадан оқшаланып қалған. Мұздың қалыңдығы 60 сантиметрге жетеді, сондықтан балықтар тұншығып қалуы әбден мүмкін. Павлодар облысында ірілі ұсақты 200-ден астам су айдыны бар. Олардың қатарында Ертіс өзенінен оқшаланып қалған осындай кішігірім көлшіктер көп. Балықтарды қырылдан құтқарып, сонымен қатар оларға ауа жеткізу үшін осындай кішігірім ұңғымалар қазылады. Облыс аумағында жеке табиғат пайдаланушылардың қарамағындағы 29 тұщы су тоғаны бар. Жеке кәсіпкерлерде балық қорын сақтау мақсатында осы тектес шараларды қолға алған. Көл айдыны бұл қатат заморный водоем дейді, орысша айтқанда қататын су Ертіске нетпейді, Ертіспен бірге қосалқы ақпайды, қатат. Содан кейін бұған ауа жетпейтін кездері болады балыққа. Сала мамандарының айтуынша, соңғы 10 жылдықта Ертіс өңірінің су айдындарында балық қоры айтарлықтай азайған. Аймақтағы ірілі ұсақты су тоғандарында сазан, тұқы, көксерке сияқты 30-ға жуық балық түрі тіршілік етеді. Сондықтан осы тектес шаралар аса маңызды. Су қоймаларындағы балық қорын сақтау шаралары жыл бойы жүргізіледі. Бұл іске облыстағы табиғат пайдаланушыларда атсалысуда. Олар қыста осы тектес, ал күзде майшабақтарды құтқару акцияларын өткізеді. Жазда майшабақтарды су тоғандарына жібереді. Айта кетейік, жастар жылы аясында жас буын өкілдері экологиялық бағыттағы шараларды күшейтпек. Солардың бірі жасыл патруль акциясы. Жастар балықтарды өлімнен құтқару жолында сала мамандарына көмек көрсетпек. Алдағы уақытта осындай құтқару операциялары өзге оқшаланған тоғандарда да қолға алынады. Елбасымыз айтқандай, отанды сүйу ол біздің парызымыз. Осыған байланысты бізде бірнеше шара өтіп жатыр. Оған біз балықты құтқару, жануарлар әлемін құтқару, тазалыққа байланысты көп шаралар жоспарланған. Жастар жылы аясында өңір жастарының мұрындық болуымен халықаралық және республикалық деңгейде 500-ге жуық шара ұйымдастырылмақ. Олардың басым бөлігі жас буын өкілдерінің әлеуметтік мәселелерін шешуге бағытталмақ. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Абельницкий, Хабар 24, Павлодар.